Ема, мынау не, менің түсім ба? Ема, мына жақта немене мынау? Ютуб хаус, Айшуақтың статуялары, Дейлиннің статуялары. Ұйықтап кетіппін ғой, достар. Ема, ұйықтап кетіппін жаман. Ё-моё, машинамен жүре берейін, екінші передачаға қоямыз, короче. Так, ема. Ема, достар, короче, білмеймін, мен басым айланып отыр, короче. Бағана, короче, достар, маған кім жазған, кім еді, ё-моё. Дейлин жазған еді бағана. Осы менің мирыма обзор істе, сонда саған сенсін деп жазып кетіпті, короче, достар. Короче, достар, бұның алдында бір адамдар жазып кетіпті, қазір экранға шығарам. Осы өтірік, анау мынау лапша, мынаны сен өзің салдың дегендер. Мен өзім салған ол плоский мирдағы, міне, мен ол видеода айтқан болатынмын, основной видеода деп. Ал мынау өзі Дейлиндардың ауылы, өздеріңіз көріп тұрғандай, кішкене мына жақта істеген, бірақ білмеймін, короче, осы Дейлиндардың ауылы, сенбесеңіздер, міне осындай, короче, бірақ жолы жоқ бір жаманы. Міне, короче, өзінің статуялары тұр, менің статуямды салып қойған. А, короче, достар, маған мына жақта Айшуақ жазған болатын, Айшуақ пен Дейлин екеуі. Короче, Дейлинстанды ашшы деп жазған болатын. Дәл осы картамен мен Дейлинстан ашатын боламын, достар. Осы егер де осы Дейлинстанды ашатын болсам, сіздерге айтамын, достар. Короче, достар, жаңадан сервер ашты. Дейлин жаңадан сервер ашқан болатын, Дейлинстан деген. Мына жақта Дейлинстан деген мир ашқан болатын сервер. Осы Дейлинстан серверіне кіру үшін, достар, короче, бір примерно ол Дейлин айтты маған: сенде қашан 10 мың подписчик и потом осы Дейлинстан қашан ашылады деген. Осы дәл осы видеоға егер де бір 2000 лайк жинаса, короче, достар, Дейлинстанды ашатын болады. Бүкіліңіз ойнай алатындай боласыздар. И осы Дейлинстанға кіру үшін сіздерге Майнкрафт версия 1.20.80 керек. Жаңа мен айтып өткендей, кейін ашылатын болады бұл сервер. Кейін осы ашылады скоро, жақында. Мыналар қуып кеткен кішкене, достар, өйткені мән бермей ақ қойыңыздар, бұл басқа мир, достар. Короче, осы Дейлинстан скоро ашылатын болады, күтіңіздер. Маған 10 мың подписчик жинасаңыздар, осы Дейлинстанның сервері мен картасын беретін боламын. Ең бірінші, достар, Дейлинстан деген серверді ашу үшін сіздер маған 10 мың подписчик жинау керексіңдер. Және де, достар, сіздер барлықтарыңыз осы мирді ойнай аласыздар. Және де сіздер Дейлинстанға кірген кезде сіздер осы жақтан шығатын боласыздар. И және де сіздер любой шетке бүйтіп кіріп, сіздерге творческий берем, егер сұрасаңыздар. А былай выживаниемен де жүрсеңіздер болады. Мына жақтарда өздеріміздің модтарымыз бар, Дейлин мен Айшуақ айтқан еді. И, короче, міне, ешқандай бұл не емес, кәдімгідей карта, достар. Міне, ана Дейлин мен Айшуақтың, міне, осы жақта рыбалкаға шыққан кездері бар, жазда да видео түсірген кездері бар. Если сенбесеңіздер, осындай дәу, ар жақта да көп. Менде просто дальность прорисовки низкий, әйтпесе бәрін көрсететін едім. Міне, осындай дәу. Мен ауылды жоғалтып алмайын әйтеуір. Ар жаққа басқа өздеріңіздің не, өздеріңіздің елдеріңіз салсаңыздар болады. Маған Делиндер айтты: осы мирді ала тұр сен пока что деді да, Дейлинстанды ашатынымды айт деді. Короче, подписчиктеріңді сендір деді, сенсін бұл шынымен де деп айтты маған, достар. Оның қазір қолы бос емес, достар, ол қазір университетте жүр Алматыда. И мен сіздерге осы видеоны шығарып жатырмын. Давайте, достар, менің арнама тіркеліп, лайк басып кетейік. Дәл осы YouTube хаусты білесіздер ма? Мен олардан қалай сұрадым. Және де мен де Дейлин мен Айшуақпен кеше сөйлескем. Осы мирді ал да, міне, жасап қой деді полностью. Міне, достар, мен олардың айтқанындай жасадым. Міне, егер сенбесеңіздер, осындай. Оны бағана қойып кеткен еді сол Дейлин мен Айшуақтар. Міне, егер сенбесеңіздер, осындай, осындай. Сундугында ештеңке жоқ, достар. Міне, алдында сіздер плоский, сенбеймін, өтірік, лапша дедіңіздер. Экранға шығардым бағана сол адамдар. Міне, қайсысы? Ал енді сендіңдер ма? Енді сендіңдер ма? Міне, плоский емес, че там, енді сендіңдер ма? Міне, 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 бәрі осындай. Міне, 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 плоский емес ешқандай. Міне, арты, сенбесеңіздер, міне, арты, міне, мына жақта. В общем, бұның бәрі шын. Міне, короче, осындай Ютуб хаус. Короче, егер сіздерге осы Ютуб хаус бүкіл алғыларыңыз келсе, лайк басып, арнаға тіркеліңіздер. И және де сіздерге осы Ютуб хаус ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Так, енді бізде осындай енді Ютуб хаус дейтін дәу, енді осындай дәу ғой, осындай Ютуб хаус. Короче, мына жақта балкон болады, бірақ алдында қайтадан сындырып тастаған болатын бұл балконды, өйткені бізге күзге, ой, көктемге аз аз-ақ уақыт қалған, и сол үшін оны қайтадан сындырып тастады, достар. Мына жақта білмеймін, достар, сіздер осы Дейлинстанға кірген кезде осы жаққа скрытый база салсаңыздар болады. И және де менің гелигімді ұрлап кетпеңіздер Дейлинстанға кірген кезде. И, короче, мынау менің гелигім осындай. Короче, достар, үшінші передачаға қоюға болады. Міне, тез жүру, жүргізуге болады. Короче, екіге ауыстырамыз, үшке ауыстырамыз, төртке ауыстырамыз, беске ауыстырамыз. Все, короче, осындай енді гелигім. Егер осы менің гелигім, бүкіл ауыл сіздерге ұнап жатса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік и комментарийға сөздеріңізді жазып кетіңіздер. Міне, достар, бәрін до конца істеген, істеген. Достар, егер де сіздер қай қаладан көресіздер мені, соның бәрін комментарийға жазып кетіңіздер. И және де менің бұл Ютуб хаус жайлы емес, басқа басқа видеолар шығарсам да, соларға лайк басып, арнаға тіркеліп, до конца көріңіздерші, достар. Хотя бы до конца көрмесеңіздер де, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздерші, достар, не қиындығы бар? Басқа видео түсірсем де, қолдап кетіңіздер. Мен өз ауылымда түсірсем, аз адам қарайды. Егер мен Дейлин мен Айшуақ десем, көп адамдар қарайды. Сонда мен Дейлин мен Айшуақтың ауылы үшін қарайсыздар ма, достар? Мен үшін қарамайсыздар ма, не, менің видеоларымды? Мә, достар, мен сіздерге ренжідім. Неғып Дейлин мен Айшуақ үшін қарайсыздар менің видеомды, мен үшін қарамайсыз ба, не? Керек болса, жарып тастаймын, достар, мына ауылды. Мен үшін қарамайсыздар ма, не, достар? Ә, мен үшін қарасаңыздаршы. Дейлин мен Айшуақ туралы видеолар шығарсам, 2000 просмотр жинайсыздар, өзімдікін шығарсам, бір 500 ақ просмотр жинайсыздар. Егер де осы видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік. И және де менікі 6000 подписчик болды, соған рахмет. Бірінші Алланың арқасы, екінші сіздердің арқаларыңыз. Ал ендеше, осы видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік. Ал давайте.